Хабарым шалғастырамыз. Таразда 6 жастағы бала тірідей жанып кете жаздады. Онбай күйіп қалған жеткіншектің анасы оның үстіне көрші үйдің балалары әдейі от қойған деп есептейді. Сондықтан ол бұзақылар мен олардың ата-анасының қатаң жауапқа тартылуын талап етуде. Жаға ұстатар оқиғаның қалай болғанын Руслан Әбдіқалық анықтап көруге тырысты. Таразда болған оқиға көпті шошытып тастады. 6 жастағы бала көшеде жүріп отқа оранған. Оны туған ағасы дер кезінде байқамағанда тірідей жанып кетуі мүмкін екен. Жан ұшыра айғайлаған бауырының дауысын естіген ол дереу жетіп жотасындағы лапылдаған өртті сөндірген. Я его здесь поймал, он уже ее с себя сдирал. И потом я уже до конца его быстро снял и в газель посадил. И мы уехали. Вот эта футболочка на нем была. Зардап шегушінің анасы бұл жағдайға көрші үйдің 7 жастағы екі баласы кінәлі дейді. Яғни ауылдастың егіз ұлы Максимге әдейі бензин шашып от қойды деген пікірде. Максим пришел в себя и рассказывал. Есін жиғаннан кейін ұлымның өзі айтты. Рома дегені Максимнің үстіне бензин шашып жіберген. Артынша Даниил сіріңкені тұтатып лақтырған. Қойыңдаршы деп жалынған, бірақ олар дегендерін істеген. Вера Легастаева көршісі жанармай бекетінде оператор болып істейтінін айтады. Сондықтан балалары бензинді үйден алып шыққан дейді. Сондай олардың бұзақылықпен көзге түсуі бірінші рет емес деп отыр. Мое мнение вообще забрать детей. Менімше бұл балаларды ата-анасынан ажыратып, арнайы тәртібі нашар балалар оқитын мектепке беріп, әке-шешесінде қатаң жазалау керек. Мұндай жағдай шетелде болса, дәл осылай жасар еді. Ал Наталья тентектер үшін ұялдыма бет жүзін көрсеткісі келмеді. Перзенттерін ақтап әлекке түсті. Айтуынша Максим байқаусы да өзін өзі өртеп алған. Как будто выводят, что они монстры у меня. Бұны қанішерлік әдейістет деп айтуға келмейді. Олар ойнап жүріп, ішінде сұйықтығы бар құты тауып алған. Ішіндегісін екінші тысқа құйып сапырған. Осы сәтте өрт шыққан болуы мүмкін. Денесінің 18% күйіп қалған Максим 3 күн жансақтау бөлімінде жатып, жалпы палатаға бүгін шықты. Бүгінгі жағдайы баланың тұрақты ауыр болып саналады. Барлық емдом жасалып, баланы осы бір аптадан кейін екінші этап операцияға дайындап жатырмыз. Ол операция күйген денедегі күйген терілердің бәрін тазалап алу, сосын үшінші этапы ол жерге басқа тері жабыстыру. Максимнің анасы қанша тырысқанмен баласына жәбір көрсеткендер жазықсыз қалатын түрі бар. Өйткен олар кінәлі болғанның өзінде жасы жетпегендіктен жауапқа тартылмайды. Дегенмен бұл істің аққарасын анықтау үшін дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүруде. Руслан Әбдіқалық, Денис Храмов, КТК, Тараздан.